Сұлы сүтінің пайдасы. Сұлы сүті – сұлы дәнінен дайындалатын өсімдік негіздегі сусын. Ол лактозасыз болғандықтан, сүт өнімдерін тұтына алмайтын немесе өсімдік тектес тағамдарды таңдаған адамдар арасында кең таралған. Жүрек денсаулығына пайдалы. Сұлының құрамындағы бета-глюкан деп аталатын еритін талшық қандағы жаман холестерин деңгейін төмендетуге көмектесуі мүмкін. Бұл жүрек-қан тамырлары ауруларының қаупін азайтуға ықпал етеді. Ас қорытуды жақсартады. Сұлы талшыққа бай болғандықтан, ішек жұмысын жақсартады, пайдалы ішек микрофлорасын қолдайды, ұзақ уақыт тоқтық сезімін береді. Лактозасыз. Сиыр сүтіндегі лактозаны көтере алмайтын адамдар үшін жақсы балама. Лактоза болмағандықтан, көптеген адамдарда асқазанға жеңіл сіңеді. Вегандарға қолайлы. Толығымен өсімдік негізінде дайындалатындықтан, вегетариандар мен вегандарға жарамды. Витаминдер мен минералдарға бай. Көптеген дайын сұлы сүттері қосымша кальциймен, Д дәруменімен, В12 дәруменімен, А дәруменімен байытылады. Бұл сүйек пен иммунитет денсаулығын қолдауға көмектеседі. Антиоксиданттардың көзі. Сұлы құрамында ағзаны бос радикалдардың зиянды әсерінен қорғауға көмектесетін антиоксиданттар бар. Энергия береді. Күрделі көмірсулардың арқасында энергияны біртіндеп бөліп, ұзақ уақыт сергек жүруге көмектеседі. Салмақ бақылауына көмектесуі мүмкін. Құрамындағы талшық тәбетті бақылауға және артық тамақтанудың алдын алуға ықпал етеді. Мүмкін болатын кемшіліктері: Кейбір түрлерінде қант қосылған болуы мүмкін, сондықтан қантсыз нұсқасын таңдаған дұрыс. Ақ уызы сиыр немесе соя сүтіне қарағанда аз. Үйде дайындалған сұлы сүтінде кальций мен дәрумендер аз болуы мүмкін, ал дүкендегі байытылған өнімдерде олар көбірек кездеседі. Глютенге өте сезімтал адамдар тек gluten-free деп белгіленген сұлы сүтін таңдауы керек. Кімдерге ұсынылады? Лактозаға төзімсіз адамдарға, вегетариандарға, вегандарға, жүрек денсаулығына көңіл бөлетін адамдарға, холестерин деңгейін бақылағысы келетіндерге, өсімдік негізіндегі тағамдарды көбейткісі келетіндерге. Қалай тұтынуға болады? Таңғы асқа сұлы ботқасымен, кофе мен шайға қосып, смузи дайындағанда, какао немесе коктейльдерге, құймақ, бәліш және басқа да тағамдарға. Сұлы сүті жүрекке пайдалы, ас қорытуды қолдайтын, лактозасыз әрі өсімдік негізіндегі пайдалы сусын. Дегенмен ең пайдалы таңдау қант қосылмаған және кальций мен Д, В12 дәрумендерімен байытылған сұлы сүтін пайдалану. Ол теңгерімді тамақтанудың бір бөлігі ретінде пайдалы болғанымен, ақ уыздың жалғыз көзі бола алмайды.